Баршаңызға сәлем, менің есімім Едіге, IT примитив арнасын жүргіземін. Бүгінгі видеода информатика пәні бойынша республикалық олимпиаданың 3-ші кезеңі, яғни облыстық олимпиада есептерін талқылайтын боламыз 2020-2021 жылға. Бұл бірінші күннің есептері. Енді мына есептерді PDF-ті қай жерден алуға болатын жайымен мына олимпиада тапсырмалары мен шешімдер, яғни шешімдерінде қай жерден алуға болатынын мына видеода айтып бердім. Сол жерден көрсеңіздер болады. Яғни ол жерде есептің беруі де шешімі де бәрі өзі талқыланып салып қойды. Енді орыс тілінде шешімі. Енді онда бастай берейік ары қарай. Енді мен бірінші мында аккаунтқа кіремін. Сосын мында группа деген бар. Группадан областной олимпиадаға кіремін. Осы жерден мына уже 2 күннің несі салынып қойған. Неге жүйеге. Біріншісіне кіріп осылай есептер шығара беремін. Енді мына, яғни сіздер кірсеңіздер де группада болмауы мүмкін. Олимпиада. Енді бұған қайтып кіріп тексеруге болатын жайлы. Басқа да мынау информатиканың олимпиадаға дайындық курс деген бірінші сабақта, яғни соған андай басқа аккаунтпен жаңадан кіріп қайтып шығаруға болатынын көрсетіп қойған. Сол жерден қарасаңыздар болады. Ендеше бастай берейік. Бірінші Бауыржан және Ұлысандар тауы. Бауыржан таңертең серуендегенді ұнатады, сол себепті күн шыққанда Ұлысандар тауына барды дейді. Олармен бірге n элементтен тұратын сүйікті массивін алып келді. Мұнда айыншы саны ға тең. Бауыржан өз массивін тамаша сан тапқысы келеді дейді. Яғни егер мысалы I мен J деген екі болса, индекс n-ға тең, ең үлкен ортақ бөлгіші екі элементке x қосқан кезде орындалса, онда x саны ұлы болып есептеледі дейді. Таудағы сандарда Q сұрау бойынша көрсетілген, әрбір сұрауда бір саннан беріледі. Бауыржанға берілген санның оның массиві үшін ұлы болатынын тексеруге көмектесіңіз. Бізде былай болып тұрған, мына жерде міне мысалдар берген. Бірінші есеп шығармастан бұрын біз несін қараймыз, енгізу форматын. Мына жерде бізде n мен q берілген. Одан кейін n бүтін сан берілген. Бұл жерде қарасаңыздар n 10-5 дәрежесі, осыларға да мән беріп келеді. Одан кейін x та 10-5 дәрежесі, элементтерде 10-5 дәрежесіне дейін. Ары қарай бізге әр q-ға, яғни әр сұрауға yes немесе no деп жауап беру керекпіз. Бұл не деген сөз? Мысалы бізде мынандай массив берілген. Енді бізде x деген сандар беріп тұр астында. Яғни мына жерде 2 дегені 2 сұрау, яғни 2 не беріледі, запрос беріледі. Әрқайсысына жеке-жеке жауап беру керек. Мысалы мына 4 десе, значит, аның бәріне мен 4-ті қосам күніне. Сол кезде бұл массивінде не болу керек, яғни әрқайсысының ең үлкен ортақ еселігі, ең үлкен ортақ бөлгіші бірге тең болу керек. Яғни оның бірі ортақ бөлінетін саны болмау керек бірден басқа. Бірден үлкен ортақ бөлінетін сан болса, кез келген екеуінің, онда no болады. Және оны тексеріп көрейік, ол қалай. Бұны сұрақты түсіну үшін ең ортақ бөлгіш, математикада базалық білім болу керек. Мысалы көрейік. 1, 13, 4, 7, 9. 4 деген берілген. Яғни әрқайсысына қосып шығайық. Мынау бізде 5-ке тең болады, мынау 18-ге тең болады, мынау 9-ға тең болады, мынау 11-ге, 13-ге тең. Енді мыналардың бәрін қарайық. Мыналарда ортақ бөлінгіш жоқ қой ешқайсысында. Бірден басқа. Сосын бұл бізде дұрыс болып тұр да. Енді екінші мысал 11 дейді. Яғни 11-ді қосам мыналарға. 1-ге 11-ді қоссам 12, 13-ге 11-ді қоссам 24, 11-ге 4-ті қоссам 15, 7-ті қоссам 18, 11-ді қоссам 20. Мына жерде уже бірінші мінекейден қайсақ болады, мінекейінде уже ортақ бөлінетін сан бар, яғни бірден бөлек, 2 болса 2-ге бөлінеді, 4-ке бөлінеді, яғни маңызды емес қандай санға бөлінеді, яғни бірден үлкен санды бар да, екеуіне ортақ бөлінетін. Сондықтан бұл шешім бізде no болады. Есептің шарты осындай. Енді бұл есеп басында мысалы идея келмесе шығаруға. Облыстық олимпиадада өздеріңіз көріп жатсыздар ғой, шешімдерде біреулер әр түрлі балдарлаған, 20 балл, 23 балл деген сияқты. Мына жерде жалпай берілген. n тең 2 болса 20 балл дейді. Яғни n тең 2 дегенде, значит бізде 2-ақ не беріледі, элемент беріледі. n тең 2. 2 элемент берілсе, онда бізде оңай ғой. Екеуін салыстырсамыз бір-бірімен. Былай бізде тек 2 сан болады. Мысалы біз q қаншалықты көп болғанмен, 2-ақ сан. Q бізде қаншама сан болғанмен, біз екеуін қосамыз да, математикалық не бар ғой. Яғни GCD деген формула бар. Нені тауып беретін. Ең үлкен ортақ бөлгіш тауып беретін формула. Осыған сала саламыз. Сол кезде біз
яғни оңай 20 баллды ала аламыз. Одан кейін мына жерде міне мынау біз n мен q 100-ден кіші болса, яғни тура осы логиканы жазсақ, ол екінші кодқа да өтеді, екіншісіне де. Осы осыған код жазып көрейік. Тіптен астындағы сылтаулармен бірге өтіп кетуі мүмкін. Мен мына жерде көшіріп алайын. Так, бізге басында тәнмен беріледі. Map. Одан кейін бізге массив оқу керек. Мен қазір Python тілінде жазамын, одан кейін оны неге ауыстырамын? C++-тен ауыстырамын. Ары қарай бізде уже n мына q деп салайыншы, ана жерде q деп берілген ғой. Q сұраныс бар. Мен оның әрқайсысы x-қа тең. Вот мына жерден енді қарау керек бізге. X-ті мынаның әрқайсысына қосамыз. Қосқан кезде олардың несі, яғни бір-бірімен ортақ бөлгіші неге тең ба жоқ болса, оны қарау керекпіз. Қазір пластик. Так. Так, x-ті әр элементке қосып шығамын. Сосын олардың бәрін бір-бірімен салыстыруым керек. Яғни біздің не бар, формула бар ғой. From mass import GCD. Яғни былай мен жерге негізі функция жазсам болады, негізі функция қолданбай-ақ. Былай жазып кетейік. Мен мысалы нені ойлаймын. Яғни оптимальный шағын қатты мән бермей қойын. Мен әрқайсысына қосып шығайын былай, x-ті. Ағай соңында әрқайсысына алып тастайын. Яғни бұрын қалпына келтіру үшін. Әрқайсысына қостым. Қосқаннан кейін мен мына жерден салыстырамын былай. Егер мысалы мынандай x-ке жасайын. Мен басында маған не маңызды емес. Яғни қатты жылдам жүру маңызды емес, тексеріп көремін. Яғни i плюс 1 n-ға дейін. Мына жерден қараймын, егер менде i мен j так, GCD екі элементтің несі бірге тең болмаса, онда бірден жауабы не болады? Менде мынау болады. Результатты қойайын да. Басында есқа тең болсын. Осы жерде результат жауабы мынау болады да, проект дей сал. Мына жерде результат шығарамын. Несі мынау? Енді осыны жүріп көрейік. есебіне. Әне 43 балл алдық. 43 балл, ол бірінші екітесін айтты, рай өтіп өткен жоқ деген сөз. Енді мына жерде мен алдыңғы сабақтарда мынау жаңағы бірінші сабақта да көрсетіп кеткем. Осы жерде не Python'да да C++-да не бар. Яғни кодты жылдамдататын функциялар бар. Осыларда сол сілтемелерде бөлісіп кеткен. Осыны қойсақ болады. Мысалы, төбесіне қойайын. Яғни бұл неге әсер етеді ме біздің немізді? Жылдамдата ма жоқ болса көрейік. Қатты жылдамдатқан жоқ. Енді мына жерде маған бір ой келді. Біз мына жерде негізі x-ті қосып келген сияқты да бірден. Біз мына жерге қоссақ болады ғой. Оны өзгертіп қайтадан қалпына келтіргенде уақыт кетеді да мына жерден. Next алып тастайын да. Осылай қойсам ба деймін ғой, екеуіне x қосам. Шешім шығады. Осыны жүріп көрейік.
Құрғыш бал шығып тұр. Бәрі не болады екен. Енді ары қарай мен басқа петина жағын шешімді көрейін. Емес. Болу керек мен. Тура сол кодты жазғам. Мына код негіз бірдей логикасы. Функция салып қояйын. Мына жазған кодымда. X-ті функция жазам. Функцияға X пен массивін салып қояйын. Жоғары жаққа аналиға функция жазайын. И код неге айырмашылығы болмау керек. Көрейік. Жетпіс бал яғни функцияға салып шығаратын болсақ, онда бізге кішкене көбірек бал береді екен да мында. Функцияға салған кезде біз мынау жаңағы бір айнымаға теңестіріп жүгіріп жүрмейміз да. Сол үшін ба? Сол үшін не қылады екен? Міне, жерде біз уже 70 бал алдық. Бұл бізде бәрібір тиімді емес. Енді ең тиімді жол мен питонмен жазып көргенмін, бірақ ол бәрібір өтпейді екен. Оны неге ауыстырғанда, C++-ға ауыстырғанда өтеді екен да. Ол тиімді жол жайлы логикасын түсіндірейін. Сосын оның коды, яғни не сайтта, Дарынның сайтында шешімдер тұр. Бұл кодтар. Енді оның негізгі логикасын түсіндірейін, қайтып шығарғам. Енді мына жерде бізде не үшін кодтар өтпейді, өйткені мынау да біз мәселе, негізгі мәселе, яғни мына формула. DCD деген формула бізде екі цикл тұр. Мынау да өзі бір циклдің несін атқарады да. Цикл дегенде былай, мысалы, екі санның ең үлкен ортақ бөлушін берсеңіз, бұл функциядан мынаның ішін ашып көрсек, яғни капотын ашсақ, ішінен мынандай тағы рекурсия жазылған функция. Яғни сол үшін бізде мынаның орнына біз алдын ала не қою керекпіз, бір массивқа салып есептеп қою керекпіз да, яғни оңай табу үшін. Яғни ол логикасы былай екен. Бізге тура осылармен қайтадан жұмыс істейін, сонымен көрсетейін. Яғни ең тиімді жол қайтып шыққан. 1, 13, 4, 7, 9. Біз мына жерде бізде 4 пен 11 деген запростар бар. Енді біз максимален сан бізде қандай болады қосқан кезде? 11-ге 13 қосамыз, яғни ең максимум сан бізде 24 шығады. Ендеше біз былай істейік. 1-ден 24-ге дейін сандарды жазып шығайық. 14. Так, 15, 16, 17, 18, 19. Яғни жазып шықпады бәрін. Енді мен былай істеймін. Мынаның ішіне қайсы жайсан, жоғарыда жазып шығайын қасынан жайсандарды былай қызылмен бояп қойшы. Мынау жайсан, мынау жайсан, мынау жайсан, мынау жайсан. 17, 19, 23 дейді. Яғни жайсандарды бояп қойдым. Ары қарай астына нені жазып шығайын. Яғни мына жайсан еместердің ішіндегі ең үлкен бұған бөлінетін жайсанды жазам. Мысалы, 4-ке бөлінетін ең үлкен жайсан ол 2, иә. Ақтан жазып қойын. 6-ға бөлінетін ең үлкен жайсан ол 3. 8-ге бөлінетін ең үлкен жайсан ол 2. Тағы да. 9-ға бөлінетін ол 3. 10-ға бөлінетін жайсан ол бізде 5. Ең үлкені. Алдындағыларын қараймыз. Ең үлкен бөлінетін. 11-ге бөлінетін, 11-ға жайсан ғой. 12-ге бөлінетін ең үлкен жайсан ол
үш болып тұр, 14-ке бөлінетін ең үлкен жай сан 7. 15-ке бөлінетін ол 5, 16-ға бөлінетін қайтадан 2, 17-нікі 3, 20-нікі 5, 21-нікі 7, 22-нікі 11, 24-нікі қайтадан 3 қойдым, 3. Енді осылай жазып шығамыз. Бұлар енді ары қарай біз қайтып тексереміз. Біз мыналарды тексеріп жатқан кезде, мысалы бірінші төртті алайық. Төртінен қосып жатқан кезде мен бір массив болу керек менде, андай. Яғни төрт үшін алған бір массив. Қазір басында бәріне нөлге тең болады барлығы. Массивтің элементтер. Яғни мен мысалы бүйтем 4-ті бірге қосам 5, яғни 5-ке бөлінетін ең үлкен жай сан қайсы ол? 5 қой. 5-ті 5-ке бөлсем 1, яғни мына жерде менде мына жерде төбесінен байық қойшы мен. Мынау индекстер болсын. 5-ке бөлінетін сан, мына жерде 5-ке мен 1 деп қойдым. Болды. Енді 4-ті 13-ке қосам 17. 17-ні тексерем, 17 тек өзі ғана ғой. Басқа не жоқ, оған бөлінетін не жоқ. Значит, мына жерге мен 17 деген жерге 1 деп қоямын. 4-ке 4-ті қосам 8. 8-дің ең үлкен бөлінетіні қалды 2, значит 2-ге мен 1 деп қоямын. Қайтып 4-ке 7-ні қосам 11. 11 деген мына жерде 11-ге 1 қоямын. Болды. 9-ға 4-ті қосам 13. 13 деген тағы өзі жалғыз, мына маңайда бір 13 деген бар. Арасында соған 1 деп қоямын. Яғни қарап шыққанда міне мына жерде егер бірден үлкен бір не болып кетсе, мысалы қайтсам болады. Қалдықтың жерде мысалы 7 2-ге қосса, значит бұл не деген сөз? 7 бізде мына жердегі бір 2 санға бөлінеді деген сөз ғой, 2 санға. 2 санға бөлінсе, значит мыналардың бәрінің өзара жаңағы ең үлкен ортақ бөлгіштерінде, яғни бірден үлкен бір сан бар деген сөз да. 2 қосса. Енді мысалы бірінші мысалда бір бітіп кетті яғни. Енді екінші мысалды көрейік. 11-ге 1-ді қосамыз 12. 12-ге бөлінетін ең үлкен сан 3, яғни 3-ке 1 деп қоямын. 11-ге 13 қосам 24. 24-те ең үлкен бөлінетін сан 3, яғни мына жерде плюс 1 2 болып кетті. 2 болғаннан кейін болды, енді ары қарай маған тексеріп керек емес, значит бірден 0 дей саламын. Неге? Өйткені 3 менде уже 2 санға бөлініп тұр ғой. Ал егер бәрі бір бітіп кетсе, онда бәрі дұрыс деген сөз. Осылай кішкене оптимальный шығаруға болады екен. Енді бұны шығару үшін бірінші бізге не керек? Мына тақ сандарды біліп алу керек, тақ деп не жай сандарды. Жай сандарды білетін форма ол решето эратосфера деп аталады. Яғни былай менде мысалы 1 2 3 4 5 деп жазып шығам бәрін басында. Бірінші бітен 1 менде жай сан емес, жаңа қалдырып кетемін. 2 менде жай сан, бірақ келесі 2-ге бөлінетін мыналардың бәрінен айтып шығамын мысалы. 4 менде жай сан емес. Содан кейін 6 жай сан емес, 8 жай сан емес деп жаңа маған керек санға дейін түсіп шығамын. Ары қарай 3 менде жай сан. 3 деген енді 3-тің квадратынан бастап 9 ғой. 9 жай сан емес. 9-ға 3 қосам 12 жай сан емес. 15 жай сан емес деп жазып шығамын. Енді осылай кете береді. Осылай мен андай жай сандарды біліп аламын. Жай саннан бөлек, мысалы бір сандар менде жай емес қой. Соныңкін алдында қай сан оған бөлінеді, соны соған сақтап қоямын. Мына жерден кодын былай көрсете салайын. Так, мына жерге 70 шыққан. Болмас. Міне, мына код. Яғни бірінші мен прайм деп нерді біліп аламын. Мынау прайм яғни жай сандар, мынау LP деген не? Яғни мысалы 12 болса 12-ге бөлінетін ең үлкен жай сан 3-ке тең ғой. Соларды білу үшін LP деген. Ал U деген жаңағы соңында біз 1 1 0 0 деп сақтадық қой. Мысалы 2-ге тең болса деген сияқты. Логика сол. Мына жерде не? Былай айтылады, яғни foreign range не? Егер мына 0-ге мынау жаңа нең логикасы. Жаңағы мына par дегенге яғни 1 деп, яғни қайсы жай сан соған жазып шығамын 1-лерді. Ал мынау яғни қай сан оған бөлінеді? Үлкен не? Бөлінетін не жай сан мысалы 12-ге жаңа 3 бөлдік қой, соны сақтап шығамын мына жерде. Асында мына жерде мен векторға не салып шығамын, яғни қай санға
мысалы 12 деген санға қандай бөлшектер бөлінеді? Мысалы 2, 3, иә, бөлінетін сандар 12-ке. Ал мысалы 25 дегенге тек 5 бөлінеді. Ал 28 дегенге бізде қандай сан бөлінеді? 2 бөлінеді. Неден? Жай сандардан. Және 7 бөлінеді, иә. Сол орда мында вектор дегенді салып шығамын. Вектор дегенде менде ары қарай осылай сақтап шығамыз. Одан кейін Q. Яғни әр запрос бойынша мен қараймын. Мысалы осы жаңағы мен неге қостым ғой, 11-ге мысалы 4-ті қоссам 15. 15 болса 15-ке бөлінетін жерді U деп тұр ғой, массив, соған 1 деп қосып отырамын. Жаңа мен де массивтеріне 1 деп жазып шықтым ғой. Сонда мына жерге 1 деп қосып отырамын. Сонда мына жерде біреуінде егер 2-ге тең болса, 2-ге бір жерде. Значит, яғни бір сан, бір жай сан, бір 2 неге бөлінеді деген сөз да ол 2 болып кетсе. Онда мен бірден нені тоқтатамын? Циклды тоқтатамын да. Яғни не істеймін? Цикл тоқтатып, мына жерде айтамын. Астында екен ғой қазір. Соңында мына жерде окей деп тұр ғой. Егер цикл тоқтамай бәрі қарап шығатын болса, онда бәрі нормально естіп шығарамын. Ондай болмайтын болса, no деп қайтарамын. Осы логика. Енді жаңағы алдындағы мына шешімдерді мен тексеріп көрейін, неде? Секретті өтемін екен. Так, мына жерде не бар? Мына жерден онлайн не жасақ болады? Так, convert Python код to CPP дейді да. Өзі аударып береді. Не жайлы, осы чат жайлы, OpenAI. Мына жерде бір видео бар, бүгін шыққан. Соны қарап көрсеңіздер болады. Бұның несі, дыбысы бәрін бүкіл сол нелер AI өзі істеген. Так, мына аударып жатыр ма? Функция жазып берді. Не қосып қойды? Ускоритель қосып қойды. Да, так. Жазып берді бәрін. Енді осыны тексеріп көрейік. Так. Дұрыс істемей екен. Сынау бар істеп тұр. Жіберіп көрейік. Жетесі басып тұр бұл кодты. Және осылай бір тілде жазып, екіншілерге ауыстыратын болсаңыз, осылай ненен көрмеген түсінсеңіз болады. Так, ары қарай. Енді неге шешімді көрейік. Так, толық шешім мына жерде питонда толық өтпеген, мына код. Бұл да сол жерде 70 сол беріп тұр. Бірақ бұл код мына жерде міне А решениені көрсек. Мына жерде тура сол код уже 100 балл алып тұр. Мынау кімнің шешімі? Пердебай Рамазанның шешімі. Так, ары қарай. Яғни идеясын түсінсеңіздер болды, ең басты ары қарай уже практика жасау керек. Так, онда келесі типке көшейік. Балмұздақтың бағасы. Сіз балмұздақ сатасыз. Балмұздақтың өзіндік құны к теңге. Бұл дегеніміз, егер балмұздақты x теңге сатсаңыз, әр балмұздақтан табатын табысыңыз x минус k. N клиент бар. Әр клиент ай үшін балмұздақты s теңге құрта алатын белгілі дейді. Әр клиент. Әр клиентке қанша балмұздаққа ақша жетеді, сонша балмұздақ сатып алады дейді.
өзіңіздің табысыңыздың барынша көп болатындай балмұздақтың бағасын таңдаңыз дейді. Мына жерде енді нені көрсек болады, мысалдар. Бірінші мысал к 0,0-ге тең дейді. Яғни к деген бізде не еді? Өзіндік құны. Басында значит не болып тұр? Өзіндік құны жоқ, яғни тең болып тұр ғой бізге келген кезде. Біз ештеңе жоғалтпадық та, біз тек сатамыз. Мына жерде не тұр? Тауарда тұр. Егер мына к 0-ге тең болса, значит біз ештеңе жоғалтпаймыз, значит біз 1 теңгеге сатсақ болады, бәрін 1 теңгеге. Не үшін 1 теңгеге? Өйткені мысалы 2 теңгеге сататын болсақ, онда мынау 4 не алады? Мороженое алады. Мынау 4 мороженое алады, 8 теңгеге. Яғни мынаның 1 теңгесі өзінде қалып қояды да. Мынау мысалы 10 мороженое алады, мынада 1 теңгесі қалып қояды. Мынау бәрін алады. Яғни бізде мына екі клиенттің бір теңгесі қалып қояды өздерінде. Егер бізде не 0, яғни біз 2 теңгеден сатсақ, ал 1 теңгеден сатсақ, онда бәрінің ақшасын не аламыз да, 1 теңгеден сатамыз. 1 теңгеден сатсақ, мысалы мынау 8 штук алады, мынау 9 штук алады, мынау 10 штук алады, 15, 12 штук, яғни бәрінің ақшасын аламыз деген сөз да. Значит, ендеше не болып тұр? Бізде к 0-ге тең болса, значит, бәрінің суммасын шығарып саламыз. Массивтің суммасын. Оны бірден мына к 0-ге тең дейміз, жай ғана принт жасасақ, біз 19 алып кетеміз да, бірден. Яғни былай, мына жерге. Так, на тест есть открываем. Бізде мысалы NQ берілген, A берілген. Бізге мен print sum A жасасам, болды да. Елтіп бола берсін. Так, жаңағыдай бірінші сәтке егер неге логика жетпесе 70 балл, ал екінші сәтке 19 балл алуға болады екен. Бірінші тест қарап қана. Егер қатты логика жетпесе, шешіп шығарса 19 балл алуға болады. Одан бөлек мына жерде енді мынандай мания берілген. 1000-ға дейін. 1000-ға дейін каждыдан қарайсыз. Енді бұл жердегі бізде оптимальный жол қандай болады? Сіз бітесіз, 1 теңгеге сатып көресіз, қанша не пайда түседі, 2 теңге сатып көресіз, қанша пайда түседі, 3 теңгеге сатасыз, 4 теңгеге сатасыз, 5 теңгеге, сөйтіп сата бересіз, пайдасын көре беруге болады. Яғни жазып көрейік, мына жерге былай. Мына Q емес, мен K деп қояйын. Яғни былай ойлайық, мына жерде бізде максимум элемент 12 ғой. Мен мысалы бір M-ді алып қояйын, максимум. Не болады? Мен мысалы былай есептеймін, результатты жазып қояйын мына жерге, пока 0-ге тең болсын. Мына жерде I дейін да. I емес, мына B деп қойшы. Яғни бағасы деген сөз. Бағасы мысалы 1-ден M плюс 1-ге дейін. Сатып көремін мысалы. Бірінші 1 теңгеден сатып көремін. 1 теңгеден сатқанда маған не түсе ма? Пайда. 1 емес, маған не екен ғой? К бар ғой. К дегенде не? Өзінің бағасы. Өзінің бағасынан 1 теңге артық сатуым керекпін ғой. Кейін мен мысалы 10 теңге алып, мен 1 теңге сатсам, менде минус болып қалады ғой. Сол үшін маған неге түспеу керек қой? Хотя бы 1 теңге артық сату керек болып тұр да маған. Басында жерден көремін. Егер менде мынау 8 бір мысалы 2 теңге, 3 теңгеден сататын болсам, 8-ден маған қанша түседі? Маған 2 түседі, иә? Мороженое түседі. Яғни былай істеймін. Мен бір подъезде, яғни маған мен қанша штук аламын? Мысалы, S деген 0 деп қояйын. Қарай мен каждый элемент қарайын. Не I. Бірінші мен қарайын, егер I менде неден кіші болса, мен сататын мороженое 5 теңге тең, ал біреуде мысалы 4 теңге бар. Ондай болса, мен оны есептемеймін да, оны өтіп кетемін. Ал 5 теңге немесе одан көп болса, онда мен соны сатып аламын, яғни мен ол қанша штук алады, соны білемін.
ал жаңа айды б-ға бөлген себебім, мысалы мен 8-ді 3-ке бөлдім, яғни ол 2 не алады, 2 штук алады ғой. Мына жерге қосамын, значит p-ны мен неге көбейтемін, яғни б-ға көбейтемін да, яғни қанша штук алатынын есептеу үшін. Соңында менде s-ті шық қойып тұр, бәрін сатып алдым. Результатты мен жаза саламын, максимум результат немесе s деп. Елі бір шықты, мында қате болып кетті бізде. S-нөлге тең. Мысалы мен 3 теңгеге саттым. Менде p емес екен ғой. P минус жаңағы не бар ғой, несінің өзінің бағасы бар ғой. Соны алмаппын ғой. Яғни былай мен мысалы бір нені жаңағы p теңгеге сатамын. Ой, p емес. b екен ғой. Яғни мен мысалы b теңгеге саттым, бірақ өзінің бағасы бар ғой, k деген. Яғни маған тек қана өзімнің пайдам болуым керек қой, барлық ақшаны емес. Мысалы 51 теңге түсті, общий пайда. 51 теңге, бірақ басындағы бағасы бар ғой өзінің. Соны алып тастауым керек. 30 деп мына жерде. Енді осыны жүріп көрейік. Жиырма бес баллық. Балл, яғни бұл не болды? Біріншісінде уақытым өтпей қалды дейді. Ендеше мен былай жазайын. 25 балл алдық. Бірінші тестте ол өтпей қалды. Так, онда мен андайын көшіріп алайын. Мен былай жазып қояйын шартқа. Мысалы мына жерге мен бүйтіп жазамын. Егер k 0-ге тең болса, онда маған былай есептеп керек емес қой. Яғни print сумма деймін. Суммасын шығарып саламын. Ал егер олай болмаса, онда мыналарды сен деген сияқты. Сосын істеп көрсек. Міне қыртып, яғни мына бірінші екі тестін екеуінен де өтті да. 44 балл ары қарай уже уақыт өтпей қалды. Біз мына жерде не қосқанның өзінде де, ускоритель қосқанның өзінде де өтпей жатыр. Уақыттан. Неге өтпейді? Өйткені біз бірнеше цикл өтті да. Енді бізге не істеу керек? Бізге бұл жерде не қолдану керек? Яғни ең оптимальный шешімде былай қолданған. Мысалы біз жаңағы бастапқы логикамыз дұрыс, яғни ана жерде m плюс p-ге тең деген. Бірақ біз басынан нені істеп алу керекпіз, яғни так, біз мысалы жазып қояйық. 5-2 8, 9, 10, 15, 12. Яғни былай болып тұр. Максимум 12 тең ғой. Мен жерге тоже массив құрам. — 12. Яғни мына жерде мен қараймын. Қайсысында, мысалы мен 8 теңгеге біреуін аламын, иә? Біреу 9 теңгеге біреу аламын. Егер 9 теңге болса, 10 теңгеден болады. 15 екен ғой. 12 емес. Так, онда мынаны біз орнынан қосып аламыз ба? Қосып алмаймыз. Так, 13, 14, 15. 15 мен 12 15-ке 1 деп қойдым. Енді ары қарай былай қарайық. Егер 14-ке тең болса, мысалы біздің бағамыз, ойлайық. Онда бізде қанша адам алады? 14-тің үкімде бір адам бар ғой? Бір адам алады, иә? Анаған қарап отырамыз. 13, егер біздің бағамыз 13-ке тең болса, онда тек бір адам алады, ал 9 адам алады ғой? 1 деп қойын. Ал 12-ке тең болса біздің бағамыз, бізде қанша адам алады? 12 алады, және оның алдындағы мынау бізде 1 ғой? 1-ді 12-ке қосамыз. 2-ке тең болды. Мына жерде былай ғой, бізде 12 мен 15 қой. 12-ден үлкен. Үлкен немесе тең. Ара 11-де тоже алдыңғысын қараймыз, 2. Яғни мындай болып тұр біздің логика. Айға i плюс 1 қосамыз да, мына жерде i деген массив болса, оған i плюс 1 қосам. Мына жерде 1 тұр, 10. Значит, алдыңғысын қосам,
ал жерде 3 болады. Бір түр алдыңғысын қоссам, мынау 4 болады. Бір түр алдыңғысын қоссам, мында 5 болады. 5 адам алады деген сөз. Тура мына жерде бәрінде уже 5 болады, бүгінде. Бір тең болса да 5 адам алады. Енді ары қарай бізге нені білу керекпіз? Мысалы, 5 адам алғанмен, мысалы, былай істейік, біріншісін 8 тұр ғой. 8-ден 1-ді аламыз. Ал бір адам алды 8. Значит, бұның қалдығы неше шығады? 7 қалады, 7. Енді 7-ні көрейік мына жерден. Былай емес, бір емес. Біз мысалы 8 тұр ғой. 8 қараймыз, мына жерде 8-дің жауабы 5 тұр, иә? 5 адам алады. Қарай, қазір. Решение көптіріп қалды дейді. Бір бағаның қайсысы қанша рет алынады? Есептеп қойдық. Тура сол жерде тул не цикл қолданамыз. Бірақ біз ол жерде, біздің алдыңғы логикада, алдыңғы кодымыз қайда? Мына жерден біз бәрін бірақ қарап шықтық қой бүкілін. Яғни мына циклді қостық, бірақ бүкілін қарап шықтық қой соңына дейін. Ал мына жерде олай бүкілін қарамаймыз. Яғни неге дейін қараймыз? X deyip тұр ғой. Яғни X рет секрет. Яғни былай деген сөз. Мысалы сізде бағасы 1 болса, ең бағасы жаңағы мороженое бағасы, значит 1 кісі алады ғой. Яғни қанша кісі алатынын білеміз. Мысалы 1 болса 5 кісі алады. Жақсы, онда егер бағасы 2-ге тең болса, 2 есе қанша кісі алады? Яғни бағасы одан кейін ары қарай 2-ге көйтеміз, 4 болады, иә? 2-ге көйтеміз, плюс 1 деп отырамыз әркез. 3-ті қанша адам алады? 4-ті қанша адам алады? Енді мына енді код сабсқа етіп көрсетейін. Сол кезде кішкене белгілі болатын шығар. Мына жерде былай print count шығарып көрсетейін. Мына жерде былай, жаңағы біздің массивіміз 8, 5, 9, 4. Яғни 9 тең болса 4 адам алады деген сөз ғой. Мына жерде мысалы менде егер бағасы 1 теңгеге тең болса, одан кейін 2 теңге, 3 теңге, 4 теңге деп қарай беремін. Ал егер бағасы 3 теңге болса, онда мен 3 теңгеге қанша адам алады? Одан кейін 6 теңгеге қанша адам алады? 9 теңгеге қанша адам алады? Сөйтіп тексеремін. Неге олай тексеремін? Өйткені ол тексеретін себебім маған не білу керек қой. Мысалы, бірден секіргеннен гөрі бөлінгіштермен секірген тиімді болады да. Мына жерден бұны қай түсіндірсе болады? Так, 3. Так, біз мысалда былай болды басында. 8, 9, 10, 15, 12. Мысалы мен білетінмін, 8-ді мысалы бірінші 1-ге бөлем. 8 бар ғой, яғни 8 адам алады деген сөз бар. Мына 1-ге бөліп шықтым каждый, не? Бірақ өткеннен гөрі мен 8 болса, одан кейін барып 2-ді. Яғни, мысалы 1 кісі алса, 2-ні қанша адам салады? 1 емес, басқа мысалы айтайықшы. Мысалы 3 алайық, 3. Егер жалғыз 3 болса, қанша кісі алады? 1, 2, 3, 4, 5 кісі алады, иә? 3 болса жақсы. Ал егер 9 болса, қанша кісі алады? 1, 2, 3, 4 кісі алады, иә? Одан кейін 12 болса қанша адам алады? 1, 2 адам алады. 12 болса, ал 15 болса қанша адам алады? 1 адам алады. Яғни осыларды қосып шығарамын. Неге бүйтіп қостым? Өйткені мен 15-те 1, яғни 5 мороженое алады ана кісі, 5 мороженое алады. Мынау 4 мороженое алады. Мынау жаңағы қанша? 3 мороженое, мынада 3, мынада 2 мороженое. Яғни мен бұлардың әрқайсысын жеке бөлінгеннен гөрі осылай тексергенде оңай табамын да. Оңай табамын деген ода уақытпен тез жұмыс істейді. Яғни осы кодта өзіңіз тағы да бір тексеріп көрсеңіздер болады. Осылай бұл енді питонда да өтіп тұр. Және неде де C++ өтіп тұр. Так, C++-тағы коды.
мына жерде. Тура сол логика. Андай бұл кодты жазған тоже кім? Перебай Рамазан. Соның коды. Ал үшінші типтің коды ол уже неде шыққан? Дарын кезде сайтында шыққан уже автордың коды. Үшінші типті. Так, енді үшінші типке өтейік. Жалпы аудан Алтайырға жиі қызықты сыйлықтар беріледі. Бұл жолы Ариф оған ұшақта әртүрлі нүктелер жиыны берді дейді. Бірақ ол нүктелермен не істеу керегін білмейді, сондықтан оны есеп ойлап дейді. Яғни жиыны барлық нүктелерін қамтитын координаты осьтері параллель және ең кіші мынадай төрт бұрыштың аудандарын есептейтін функцияны тауып. Бұл жерде айтылып тұрғандай бізде бір функция бар. Функцияның ішіне андай бірнеше не береміз, нүкте береміз, және ол нүктелердің бәрі андай бір төртбұрыштың ішінде болу керек. Бір төртбұрыш, сол төртбұрыштың ауданын табу керекпіз да функцияда. Және мынандай болады, мысалы, мындай сызып көрсетейін. Мынандай координата бар. Осыны қарай бізде бірнеше нүкте бар. Мысалы, мына жерде бір нүкте тұр, мына жерде бір нүкте тұр, мына жерде тұр, мына жерде тұр. Мысалы, мына жерде тұр. Былай тұр дейік. Осындай алты нүкте берілген. Енді осылардың бәрі бір неде төртбұрышта тұратындай мен табу керек. Яғни ол деген қалай болады? Біз x-тің y-тің ең үлкенін аламыз. Ең кішкентайын аламыз. Ең кішкентай мынау есептейік. X-тің де ең кішкентай мынау, ең үлкені мынау. Осындай төртбұрыш тұрады. Осы төртбұрыштың ауданын табу керекпіз. Енді мына жерде есептің берілуінде өлшемге бірінші рет төмен түсіріп қояйын. Мысалға қарасаңыз, басында n тең 2 дейді. Яғни бізде 2 не беріледі. 2 нүкте беріледі, тек қана 2 нүкте. 2 нүктені біз табу оңай ғой. Бізде былай 2 нүкте берілсе, оны бүйтіп жасай саламыз. Егер былай болса, онда бүйтіп жасай саламыз. Яғни x пен y-тің x-тің минимум мен максимум, y-тің минимум максимум айырмашылығын бір-біріне көбейтеміз. Сол кезде аудан шығады. Бірінші мысал оңай. Екінші мысал 20 дейді. Яғни бұл жерде мынандай болып тұр ғой, біз әртүрлі варианттар келеді ғой. Мысалы менде мысалы жаңағы 4 нүкте берілсе былай. Бірінші міне екеуіне жеке есептеймін. Мысалы мына екі нүкте үшін жеке есептеймін. Мынау былай шықты. Қайтып мына екі нүкте үшін жеке есептеймін. Мына үш нүкте үшін жеке есептеймін. Мына жерде былай болып тұр ғой, бізде 4 нүкте бар, А, Б, С, Д деген. Мысалы А, Б үшін жеке есептеймін, Б, С үшін жеке, С, Д үшін жеке есептеймін. Қайтып А, Б, С үшін жеке есептеймін, Б, С, Д үшін жеке есептеймін. Қайтып А, Б, С, Д деген сияқты. Және сонда бәрін бірге есептеймін. Мына жерге жазып қояйын, мысалы А, Б, С, Д. Бірінші А, Б-ны есептеймін, Б, С-ны есептеймін, С, Д-ны есептеймін. А, Д, Б, Д бар еще одан бөлек. Енді үш жаңа деген болсақ, А, Б, С, Б, С, Д, А, С, Д деген сияқты кете береді. Барлығы бізде мына жерде қанша вариант бар? Так, 2-ның 4 дәрежесі минус 1. Міне барлығы 15 вариант бар. 15 вариант. Мына жерде n20 деп тұрған себебі біз, значит, перебор қолдансақ болады да, битмасканы. Битмаск бойынша мен тақырып бойынша біріне істеген контест деп, сол контесттің шешімінде соны түсіндірген болатын. Одан бөлек осы аудандық олимпиадада, аудандық олимпиаданың екінші ма үшінші есебінде түсіндіріп қойған, мына ютубта тұр. Аудандық олимпиадада сол битмаск бойынша есеп келген. Соны қарап көрсеңіздер болады. Енді битмаск деген не нәрсе? Битмасктан бұрын бірінші жазайық. Қарапайым n тең 2 тең деген жазып көрсетейік. n тең 2 деген бізде 2 не береді? Жаңағы x1, y1, x тек y2 береді. Некенің айырмашылығын аламын да, бір-біріне көбейтемін. Болып сол кезде менде 2 нүктенің мынандай ауданы шығады. Мен қазір кодпен жазып көрсетейін. Так.
тек n берілген. Яғни n дегеніміз бізде қанша нүкте барын береді. Мен циклмен, циклдан бұрын мен s жазып қояйын. Циклмен менде қанша элемент бар? N элемент бар. X пен Y-ті оқып отырамын әркез. Оларды тек оқымай, еще массивқа салып тұру керек қой маған. Не былай жазсам болады. Так, A деген массив болсын. Соның ішіне не салып қояйын. X, Y деп не ретінде, жүріп ретінде салып қояйын. Соның ішіне. Егер менде екі элемент болса, мен былай жазамын ғой тек қана. Print A0-дің нөлінші элементі минус A1-дің нөлінші элементі, яғни X-тарды қарастырамын. Тура осында нелерді қарастырамын. Y-тарды қарастырамын. Нөл бір, бір. Не осылардың несін? Абсолют валя, яғни несін модулін қалса. Бірінші екеудің есептей салды. Насип. 9 балмен. Яғни бірінші тестін өтіп тұр. Ой, не бірінші группада 9 балдап тұрды ғой. Яғни n тең 2 болған керек тесттер. Соның бірінен өтіп тұр. Ары қарай енді переборды көрейік. Переборды 20. Яғни битмаскы жазайық. Битмаскыны қайтып жазамыз. Біз жаңа айтқандай, бізде бірінші нүкте бар. Көрсетейін. Бізде мына 6 нүкте бар. Яғни маған кемінде 2 нүктеден бастап алып тұру керек, 2 нүктеден бастап. Мысалы, бірінші мен 0,0 1, яғни осы нүктеден алайын. Мен нүктеден алайын бірінші. Сыңменді. Ары қарай. Так. Битті бәрін жазып шығайыншы, былай біртіндеп. 0001, 0010, 00, 10100. Бұл не деген сөз? Мынау нелердің бір, екі, үш, төрт деген сандардың несі? Битте жазылған түрі. 7. Солай жаңа 15 кейін жазып шығамыз. 1. Бірінші 1 деген бір сан ғой. Оны есептемейміз, иә? Мұнда бір сан есептеймін. Яғни мына жерде с-ді, екі сан үшін аудан есептеймін. Қанша шығатын? Мына жерде b мынау үшін есептемеймін жалғыз. Мына жерде b-ді астында. b-ді үшін есептеймін. Мына жерде уже b-сы үшін есептеймін. Мына жерде уже b-сы-ды үшін есептеймін. Яғни мына жерде уже барлық перевод қамтиды да. Соның бәрін қарап шығамыз. Бұның питондағы коды. Біз бәрін салып шықтық. Ары қарай мен так, неден бастап, 2-ден 3-ден бастап n-ға дейін. Мен мысалы маска болады. Дейін деп көрсетейін. Так, не үшін былай жаздым? Былай жазатын себебім маскынан бірінші алып тастайын. Егер былай жазатын болсам, 3-ден бастап кетті. 3-ден бастап емес. 2-ден 1-ден бастап етші. n-ға дейін емес, бар ғой. 3-ден бастап өріп, бірақ мына жерде 2-нің n-дәресі ол керек қой. 2-нің 3 дәресі, яғни 8 міне. 1-1, 1-0-0, 1-0-1,
барлық қарайды. Енді мына жерде басынан мен 0 бітіп тұр ғой, соны алып тастау үшін мен мына жерге мен мынаны қосамын. Енді мына жерде басынан мына жерге 0 қою керек та мына жерге. Себебі мына жерде мен егер ұзындығы 4 болып мына жерде тағы бір салып қояйын. 4, 7 мына жердің алдарында несі жоқ, нөлдері жоқ. Просто мына бәрінің ұзындығын бірдей қылу керек та маған. Өйткені мына жерде қандай 0-0-ден бастау керек қой. Сол үшін мына жерде таңда Z-fill деген бар. Бәрінің ұзындығын бірдей қылып береді. Ал 0 бар. Мынау менде уже не bitmask-да перебор. Bitmask не үшін қолданып? Өйткені мысалы жаңағы менде бірнеше нүкте болса, солардың ішіндегі x-тардың ең минимумын, ең максимумын аламын, y-тағы ең минимумын, ең максимумын аламын. Солардың айырмашылықтарын көбейтемін. Мысалы менде бірнеше не болса, нүкте болса, соны есептеймін. Мен былай алайық, мысалы менде x минимум дейін де, y минимум, x максимум, y максимум. Яғни, мен float деп не жазамын. Мысалы менде x минимумында бір үлкен сан болсын басында. Екеу. Ал екеуі кіші сан болсын. Ары қарай мен уже нені қараймын, масканы қараймын. Былай айтсам, егер e менде 1-ге тең болса, мына a-ның ішіндегі сол элементті қараймын, мысалы a-ды қараймын да. Мысалы былай болады, x минимум менде, минимум x минимум, немесе мынаның 0-ші нүктесі болады. Тура сондай. Y минимум. Тура осының бірінші нәрсе. Тура осына уже максимум үшін жазамын. Ол соңында бәрін қарап шыққаннан кейін менде уже 4 нүкте пайда болады. 4 нүкте емес, 2 нүкте пайда болады жаңағы. X максимум минимуммен мынандай. Сол екеуінің арасын тауып саламын. Мына жерде мен S қой. S-қа соны қосып отырамын. Былай мен X максимумнан X минимумды аламын. Көбейтеміз. Y максимумнан Y минимумды аламын. Қойды қосып отырамыз, соңында S-ті шығарамын. Или таксына мен 3 дейін де алып тастаймын. 19. Енді осыны жер көрсек. Так, 9 болды қайтадан. Қайтадан, так, мына жерде қате дейді. Так, қай жер қате болды көрейік. Жақсы, бәрін салып шықтық. 3 емес, осыны 1 деп түсіндірдім. Мен дәресіне дейін. Ана осы жоғарыдан мен қойшы, мен қоспадым, ол ускоритель. Бізде қай кодта болды ускоритель? Так, 9 болып тұр. Мына жерден негізі қате болып тұр да мынау. Сол үшін ары қарай өтпей тұр. Так, скрипт бітпейді. Так, переборда нені қате жіберді. Так, масканы қараймыз. Екенін қате. Так, X максимум.
0,1. Так, мына жерде нені ұмытып кеттік. Соның переборы. Мен екеуіне бірде ай қолданып қойыппын. Мына жерде бір ай тұрды. Астына ай қолданып қойыппын. Ана бір индекс тегеді. Ол үшін екен. Мен не алмаппын ғой. Есіме түсті. Мына мод бар екен мына жерде. Яғни біз бір сан шығаратын кезде ана мод қалу керекпіз. 19 дәреже плюс 7-ге. Соны алып кеттім. Мына жерде мен модты басып қояйын. Яғни 10-ның 9 дәрежесі плюс 7. Соңында результатты жазып қояйын. Сол модтан болу керек қате. Мына біздің шешім дұрыс, бірақ ол бәрібір уақыттан өтпейді. Өйткені бізде ол тек N20-ға дейінгі жағдайда істейді ол. Одан кейін жағдайда дұрыс істемейді. Переборымыз. Сол үшін басқа шешім қолдану керек. Енді бұның шешімі негізі не деген тақырып бар? Орысша дерево отрезков. Қазақша не деп айтады? Аралықтар ағашы дей ма? Ол туралы мен мында плейлистта сол тақырыпта мен бір жыл бұрын бір видео түсірген болатынмын. Соны қарап көрсеңіздер болады. Алгоритм директор құрылымдарының ішінде сегменттермен дерево отрезков туралы видео түсірген. Осыны қарап көрсеңіздер. Бұл тақырып енді оңай тақырып емес. Бұл дерево отрезков деген андай бізге бір ағашқа салып қоямыз бар. Яғни есептеген кезде біз мысалы барлық нүктелердің минимум максимум алып есептемейміз, просто бірден ана жерде оңай есептеледі да. Сол ағаш арқылы. Енді ол уақытпен тез жұмыс істейді. Бірақ оны мен питонда жүріп көргем, ол кодты аударып. Ол питонда қанша болды. Ашып қояйық мына жерден. Питонда тек 920 болды ғана болды. Ал есептеп бізде осындай міне. Отрезок деген андай болды, бізде бір дерево болады, ағаш. Соның ішіне біз не отырамыз, бәрін саламыз, одан бір өзгертіп отырамыз, апдейт деген функция. Бұл тақырып бірінші оқу керек. Сол тақырып бойынша көптеген есептер шығару керек. Одан кейін барып осы шешімді көрсе болады. Мына шешім, жаңа айтқанда недегі шешім. Дарын кезет сайтында тұрған автордың шешімі. Осындай. Дерево отрезков деген. Так, сонымен бәрін талқылап болдық. Егер видео ұнаса лайк басып, астына комментарий жазыңыздар. Яғни бұл видео кімге пайдалы деп ойлайсыздар, соны бөлісіңіздер. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.